Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін, как всегда, Аяла екеуміз сыртқа шықтық, Фикс Прайсқа бардық. Аяла деген әр затты бір ұстап, жүгіріп жүгіріп, «Ананы алып берші, мама, мынаны алып берші», – деп ойыншықтардың бәрін ұстап көрді. Мен деген басқа затқа келгенмін ғой, сухофрукты салатын. Сонымен араладым, араладым, таппадым. Неше түрлі күшті күшті заттар бар екен. Негізінен мен бірінші рет Фикс Прайсқа кіріп тұрмын. Сонымен Аяла жүгірді, әр ойыншықты бір ұстап, соның артынан жүгірдім. Сонымен конфеттер алып алдым, маған «Биг Бон әпер» деді. Сосын екеуміз шығып, Магнумға кіріп, продукт алайық дедік. Сонымен өткенде алған мынау нем, туалетный бумага болып шықты, салфеткам. Сонымен салфетка алып алдық. Сонымен жүрдік, жүрдік, аралап, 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 керек заттарымызды алып, үйге келіп, распаковка жасап, мынау Карина салфетка, Сникерс, Чупа Чупс алып, айрандарымды көрсетіп, банан, мандарин, сухофрукты, чай, сондай нелер алдым да, тамақ жасап, өзім аппақ қылып жақсы көремін, кірлерімді салып, сосын сіздерге Пиндуодуодан келген аяқ киімі распаковка жасап жатырмын. Күшті шықты, өзіме ұнады. Барлықтарыңызға рахмет видеоның соңына дейін қарағандарыңызға. Сау болыңыздар!